Перу үкіметі елдегі жағдай, төтенше жағдайдың мерзімін тағы бір айға ұзартты. Бұған коронавирус індетінің дендеп кетуі себеп. Перу коронавирусты жұқтыру саны бойынша оңтүстік Америкада Бразилиядан кейін екінші тұр. Мамандардың айтуынша, құрбандар саны көп болуы мүмкін. Өйткені, көптеген жағдайда өлім себебі ретінде коронавирус салдарынан асқынған өзге аурулар жазылған. Мұны билік өкілдері де мойындайды. Ұлттық жемізде тіркелген мәліметке қарасақ, түрлі себептерден қайтыс болған 46 мың адамда коронавирус анықталған. Қазір бұл деректер бойынша талдау жұмыс өтіп жатыр. Оңтүстік Америкадағы тағы бір ел Боливияда карантин тәртібі бір айға ұзартылды. Құрлықтағы ең кедей мемлекеттердің бірі саналатын Боливияда денсаулық сақтау жүйесі нашар дамыған. Ауырғандарының көбі өз үйлерінде емделуге мәжбүр. Өткен аптада Кочабамба қаласында коронавирустан қайтыс болған адамның денесі бірнеше сағат бойы көшеде жатқан. Бұл елде үлкен дау туғызды. 11 миллион халқы бар Боливияда 75 мыңнан аса адам COVID-19 індетіне шалдығып, 3 мыңы көз жұмған.